Түркістанда 170-тен астам нысан сүріледі. Бұзылатын ғимараттардың басым бөлігі жеке сектордағы үйлер. Сонымен қатар бұл санатта сауда нүктелері мен тойханалар да бар. Бүгінде 40-тан астам нысанның иелері мемлекет тарапынан берілетін өтемақыға келіскен. Қалғанымен келіссөздер жүргізіліп жатқан көрінеді. Ал көне шаһарды келбетті келіскен облыс орталығына айналдыру бағытындағы жұмыстар келесі айдан бастап басталады. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихаты кезінде қала әкімі Әліпбек Өсербаев мәлімдеді. Түркістанды түлетіп туристер көп келетін қалаға айналдыру бағытындағы жұмыстар қарқынды жүргізіліп жатыр. Ол үшін облыс республикалық деңгейде арнайы топтар құрылып жұмыс істеуде. Одан бөлек қала әкімдігі де арнайы жоспар құрып қаладағы әлеуметтік мәселелерді шешу мақсатында іске кірісіпті. Соған сәйкес алдағы 3 жылда облыс орталығында қыруар тірлік тындырылмақ. Атап айтқанда 2021 жылға дейін Түркістандағы барлық үйлер сарқынды су жүйесіне қосылып 100% көгілдір отынмен қамтылады. Ал келер жылы қаладағы көлік кептелісін азайту үшін 30 көше асфальтталып, біраз қиылысқа жол айрықтар салынады. Жоба дайын, Түркістан қаласын 100% жақын газмен қамтамасыз етуге бізде құжаттарымыздың бәрі толық дайын. Жаңа жобалау сметалық құжаттарын бәрін дайындадық. Экспедиция оның құны 20 миллиард болып тұр. Соны енді жылы 11 миллиард теңгені ұсынып отыр. 20 жылы Түркістан қаласын 100% газбен қамтамасыз етуге бізде толық мүмкіндігіміз бар. Біз проект жасатуымыз керек, әлем мынаны істеуіміз керек қажеті жоқ. Бүгінде Түркістан қаласында 8000 адам үй, 25000 азамат жер сұрап кезекте тұр. Осы сұранысты қанағаттандыру үшін қазір қалада 26 тұрғын үйдің құрылысы жүргізіліп жатыр. Алдағы уақытта тағы мемлекеттік 7-20-25 бағдарламасы бойынша тұрғызылатын тұрғын үйлердің құрылысы басталмақ. Ал қаланың бас жоспары келер жылы бекітіледі деп күтілуде. Жерінде сатып аламыз. Оны жер жаңағы бағамен, кадастр бағамен алғанда бір сотық жер жатқан. 518 жатқан, 18 миллион неден жатқан? 518 миллион ақша төленіп отыр. Сонда 10 сотық жеріңіз болса, сізге 5 миллион 180 миллион ақша төленеді. Жерің өзіне. Сосын барып үстіндегі дүниесі есептеледі. Түркістан қаласы облыс орталығы болуына байланысты қалаға қарасты 12 ауылдық округ Кентау қаласының құрамына өткен болатын. Шаһар билігі ендігі жерде өндірістік саланың дамуына дем бермек. Түркістан қаласынан Мақсұт Жарылқасын, Нұрлан Рүстемов, Олжас Байтуов, Тұран Ньюс.